Бұл 2019 жыл қазақтың басына төнген үлкен қара бұлт болды. Қытайдағы 3 миллион қазақтың 700 мыңға жуығы түрмеге қамалды Қытайдың консулдығына. Олардың жастарының ағзалары шетелдерге асып сатылды, саудаға түсті. Түрмеге түскендердің еркектері белсіз, әйелдері бедеу болды. Одан басқа да жалпы денсаулық атаулыдан айырылып болды. Бұл әлем ақпаратына жетіп болды. Қазақстанда Қытайдың консулдығынан келген азаматтардың да жағдайлары мәз емес. Олардың кейбіреуінің азаматтығын қабылдап, осы елге келдік. Біз енді Қазақстан азаматтығы алайық десе, олардың азаматтығының өзі, құжаттарының өзі түрлі жағдайменен біздің билік арқылы әр облыстағы ішкі істер департаменті арқылы шегендіріліп отырды. Олардың мысалы Гүлзира Әуелхан, тағы басқа адамдар да бар. Жалпы Қазақстан мемлекеті әлемге танылды дейміз. Біз әлемдегі барлық дау жанжалдарды өзіміздің ақ ордада шешпек болдық. Соның барлығы бір атаққұмарлық, жалпақ шешейлік екен. Ойлап қарасаңыз. Егер Қазақстан арасында әлем таныған мемлекет болса, Қытайға сөзі өтетін, Қытай қазақ мемлекетімен санасатын болса, онда Қытайдағы 3 миллион қазақтың басынан Қытай шыбын да ұшыра алмас еді. Қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, қанатының астына алатын еді қазақ елі. Шығыс Түркістандағы 3 миллион қазақты. Иесіз жетім баланың күнін кешті. Қаңғып қалған қайыршының күнін кешті. Олардың отан құшағына, қазақ еліне ертерек келе алмауының да көп келеңсіздік бар. Ол біздің билік жағынан да бар, біздің жергілікті халық жағынан да бар. Ол сол оралман атанған Шығыс Түркістандағы 3 миллион қазақтың өзінің арасында да бар. Әңгіме екі жақта. Жалпы Қытай билігі қазақпен санасатын болса, қазақ елімен, қазақ билігіменен. Қытайдағы қазақ сондай қырғынға ұшыраған кезде қазақ билігі өзінің Нұр Отаны бар, сыртқы істер министрлігі бар, дүниежүзі қазақтар қауымдастығы бар, төменгі жоғарғы екі палатадан тұратын депутаттары бар. Құтқарып алудың жолы бар еді. Құтқарып алған былай тұрсын, Қытайдағы жалпы біткен ақпаратты әлемге, айдай әлемге шашып, жеткізіп, аспаннан Еуропаның тілшілерін жаудырған ата жұртты тұншықтырды. Оның басшысын өлтіріп, түбіне жетіп, түрменің түбінде шірітпек болды Серік Жанбылашты. Бірақ әуелі жаратушының, Алла Тағаланың, екінші жергілікті халықтың, зиялы қауымның, үшінші халықаралық әлем қауымдастығының арқасында шартты келісіммен босады. Жүзді жүз әппақ қып шығаруға да болатын еді, бірақ тағы да сол Қытайдың қас қабағына қарай отырды. Қысқасы, ата жұрт мәселесінде Қытай қазағының тағдырын әлемге әшкерлеген үшін Серік Жан мәселесінде қазақ билігі Қытайдың қас қабағына қарап отырды. Тек қана ол емес, Қазақстандағы жалпы алым беру, экономикалық, рухани және материалдық байланыстардың барлығында сондай Қытай жіліктің жуан басын жеп отырды. Қытайға не керек сұраса, соның бәрін қазақ елі ләппай тақсырлап беріп отырды. Бұл үлкен трагедия, үлкен қайғы. Бұдан үлкен қайғы жоқ. Әйтпегенде ата жұрт өзінің көк байрағы бар, Астана ақ ордасы бар, президенті бар, шегендетілген шекарасы бар, ел таңбасы бар, ән ұраны бар,
мемлекет қауындықтың жолы болып тұрған іргесіндегі сондай тату тәтті тырнақтарының ішінде тұрған Қытай мемлекетімен неге келісімге келе алмайды? Келісімге келген былай тұрсын, Қытайға қарсы Қытайдың жауыздығын әлемге әшкерлеген адамдардың барын жәріштәді, ұйымдарын таратты, түрлі-түрлі жолдармен таратты, саясат жасады. Сайқал саясаттың жымсыма қулығымен бәрін буындырып, қылқындырып түбіне жетпек болды. Ал бүгін Қытайдағы 3 миллион қазақ қырылса, ертең қазақ еліне қауіп төніп тұр. Қытайдың 55 сауаты келген күні сол күні көресіз. Оны Тоқаев тоқпақтап отырып бекітті. Тоқаев Қытайдағы қазақ емес, Қазақстанда қазақ емес, жалпы жер бетінде қазақтың иесі дедік қой, жақсы болса. Иесі былай тұрсын, Қытайдың қасқабағымен Қытайдағы болған оқиғаны жоқ деп жоққа шығарып отыр. Бұл кім? Бұл Қытайдың тапсырмасын орындау деген сөз. Ал бұған ай дейтін ажа, қой дейтін қожа жоқ па? Зиялы қауым жоқ па? Кешегі Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлер жоқ па? Жауыз жүрек қазақтың батырлары. Жаңа парламенттегі төменгі жоғары палатадағылар жоқ па? Біткен мыңға жуық жазушылар одағы неғып отыр? Жазушы деген қолына қалам ұстаған адам деген алдымен ар ұжданының иесі болу керек қой. Сенеулі Қабдоловтың сөзі бар ғой, әдебиет ардың ісі деген. Егер сол ғұлама айтқандай әдебиет шынында ардың ісі болса, сол ардың ісін көтеріп отырған жазушылар неге ақордаға қарап бір ауыз айтпайды? Неге президенттің қабылдауына кіріп айтпайды? Өзінің халқының құл боп кетіп баратқан Қазақстан деген мемлекеттің, жас мемлекеттің жөргегінде 30 жылға таяғанда тұншығып жоқ болып кету қаупін тағы да трагедиялық көп томды романдар жазбақшы ма? Қазақ жазушыларына осы керек пе? Мыңға жуық Қазақстан жазушылар одағының мүшесі бар. Соның ішінен 10 адам әрең, саусақ санаған 10 адам әрең айтты құдайшылығын. Сол жазушылар одағының мүшесінің біреуі мен, Нұрхан Сұлтанбайұлы Сәменбет. Қараңызшы, қандай қасірет. Сонда біткен төменгі әкім қаралар, чиновниктер ақордаға қарап ауыз бағып отыр ма? Сонда ақордадағы жоғарғы парламенттің жоғарғы төменгі палатасындағылар Тоқаевқа қарап отыр ма? Соның аузын бағып Тоқаев елбасы атанған Нұрсұлтан Назарбаевқа қарап отыр ма? Ал Нұрсұлтан Назарбаев Қытайдың қабағын бағып отыр ма? Міне осындай заңды сауалдар адамның санасына шоқ тастағандай жаныңды күйдіреді, жаныңды өртейді. Өртенесің, күйесің, қоқ боп кетуге азғап тұрсың. Жоқ боп кетуге азғап тұрсын қазақ елі. Неге бірікпейсің қазақ? Құдай тағала қазаққа бірігуді жазбаған ба басына? Ешкі екеш, ешкіде қолаяғын байлап бауыздау келгенде маңайды ғой, маңайында мен құтқаратын адам бар ма дегендей. Сол ешкі құрлы біздің үніміз жоқ па? Біз неге осындай маубас болдық? Неге исалмас болдық? Ағайындар, біз ойланайық. Біздің зиялылар алаштың туын көтерген алаш көсемдердің жалғасы бүгінгі күнде бар. Солар жалған қой терісін жамылған қасқыр құсамай, билікке сатылмай, елдің тағдырын, жердің тағдырын, Қазақстан деген егемен елдің ұрпағының ертеңгі тағдырын билікке жеткізу керек. Жан жақты жолмен Тоқаевқа жеткізу керек. Тоқаевқа тоқталмай барлық нәрсені айтып жеткізу керек. Тоқаев бұның бәрін білмей отырған жоқ, біліп отыр. Біліп отырып көкесі Назарбаев екеуі Қытайдың заказын, Қытайдың тапсырмасын орындап отыр.
Бұл менің айтып тұрғаным ашық ақпарат. Міне, Тоқаев әне Германияның тілшісіне берді сұхбат. Сыртқы істер министрлігі Мұхтар Тілеуберді берді сұхбат. Қазақстанда Қытайдың елшілігі барлық өтірік деді. Қытай компаниясы сіздің қазақ шаруаларының, қазақ жұмысшыларының айғайын жоққа шығарды. 55 сауат келетір бұған қарсы тұрамыз деген оның бәрі далбаса деді Қытайдың Қазақстандағы елшісі. Бас елшісі. Неге? Қазақта аталы сөз бар. Бассыз үйдің иті осырақ дейді. Біз иесі жоқ ақордамыз. Мына ақорданың иесі болса, мына қазақ мемлекетінің иесі болса мұндай болмас еді. Ағайындар. Егер иесі болса Қытай үйтіп сенің 50 сауатын барып келетір, сенің қан жерде көтеріліс жасағаның, мына жерде көтеріліс жасағаның далбаса деп айтпас еді. Міне әңгіме осы жерде. Біз Серікжан Білаш екеуімізде осының маңайында аты ақсақалдың бір боп жүрген Құнанбай бай жиенде жалпы нағыз атажұрттықтар бүгін басшысы болып отырған Бекзат Мақсұтқан бастатқан азаматтар осы күнге дейін Серікжан ұсталғанға дейін қазақ билігіне үміттеніп келдік. Қазақ Нұр Отанға сыртқы істер министрлігіне арыз беріңдер деп келдік. Қытайда қазақтың қаншасын құтқарды. Егер олар құтқаруға былай тұрсын, содарын құтқаруына кішкентай болса да, мысқалдай болса да, ниеті болса, сыртқы істер министрлігі Тілеуберді Мұхтар мырза сөйтіп айтар ма еді? Қытайдың әнін әндер ме еді? Қытайдың үніне үн қосар ма еді? Тоқаев мырзаның шетелдің тілшісіне, Германияның тілшісіне сөйтіп жауап берер ме еді? Көріңіздер, мынау масқара ғой мынау. Мынадан асқан құрбандық, мынадан асқан бейшаралық, мынадан асқан қайғы қасірет жоқ. Мен неге айтып отырмын? Қазақ қайғысын жұмыр жердің белі көтере алмай үзіліп кету қазы қап тұр деп. Айналайын қазақтар, сенің жоғыңды ешкім жоқтап бермейді. Айта беретін болсаң саған, Еуропаң да, азуын айға білеген Америка Құрама Штатың да көмектеспейді. Соның бәрі саудаға салған. Кеше Шығыс Түркістанды осыдан 70-неше жыл бұрын, 80 жыл бір ғасырға жуық уақыт бұрын Шығыс Түркістан дегенді коммунистер орыс пенен Қытай билігі қолымен тұншықтырды, құртты. Олар Шығыс Қазақиядан бір қазақ сияқты үлкен Қазақстан сияқты екінші бір Қазақстанның күшейіп кетуін қалаған жоқ, қолдарымен құртты. Ал бүгінгі күнде біз сүйеніп отырған, арқа сүйеп отырған әлемнің өзі осындай болып отыр. Сол себепті соның бәрін сезген Сұңғыла Оспан батыр ең соңына дейін соғысты. Жаным пида қылды. Біз сол Оспанның жалғасымыз. Сол Оспанның жалғасы Серікжан Білашұлы. Сол Оспанның жалғасы Құнанбай Байжиұлы. Сол Оспанның жалғасы Нұрхан Сұлтанбайұлы Сәменбет. Сол Оспан батырдың жалғасы атажұрттықтар. Нағыз атажұрттықтар. Араданы бөліп алған су сияқты, егіншілер суды бөліп алатын біздің жерде. Сен суар, сенен кейін мен суарам, болмаса ана жерде тоғанның арықтан бұрып алып кететін суды. Сол сияқты бұрып кеткен азғантай су сияқты анадар емес, бөлініп шыққандар. Егер Қазақстан билігі, қазақ билігі Қытайға қарсы жасап атқан атажұрттың жұмысын қолдаса, атажұрттан қыдыралы сияқты азаматтарды бөліп алып, Қытай тану институтын, бауырластар қорын, атажұрт деген жастар ұйымын тіркеп берер ме еді? Серікжан Білаш ұсталғанда Қайрат Ербол Дәулетбек пен Қайраттың екеуіне атажұрт деген ұйымды заңды қып тіркеп берер ме еді? Міне, барлық жағдайда қарасаңыз, барлық жағдайда атажұртты құрту. Қазақ атажұртты құрту деген сөз қазақтың үнін өшіру. Атажұртты құрту деген сөз Қытайдағы 3 миллион қазақтың үнін өшіру. Ал Қазақстанның қазағының үнін өшіргені қай заман? Қазақстанның қазағының үнін өшірмесе кезегі Ақжол қайда кетті? Ақжол партиясындағы адамдар қайда кетті? Кешегі социал-демократиялық партия коммунистік ЦСДП қайда кетті? Кешегі қалың партиялар қайда кетті? Өзіңіз айтыңызшы маған.
солардың барлығы құрыды. Олар мүгедектік арбасына отырды. Өмірзақ Ақжігіт деген журналист жазды осыдан бір 10 жыл бұрын ғой деймін. Серікбосын Әбділден Құлдай айтты. Қазақ ұлтшылдарының серкесі Серікбосын Әбділден Құлдай айтты. Қазақстандағы оппозиция мүгедектік арбасына отыруға даярсың ба деген мақала жазды Жасар ашты. Ол сезгірлікпен 10 жыл бұрын айтты. Енді біз қолаяғы байланған, қасапқа шалынған, шалынатын қар ешкінің жағдайындамыз. Қазақта аталы сөз бар. Қара ешкіге жан қайғы, қасапшыға мал қайғы дейді. Мына билік қасапшы. Мені мың жерден атсын, мың жерден соттасын, тұқымды тұздай құрсын, мен ашығын айтып өлейін. Мына дүниеде, ана дүниеге аттанатын болсам көзім ашық кетпесін. Құдайдың алдында, қазақтың алдында, алаштың алдында көзім ашық кетпесін, көзім жұмылып кетсін. Бұл не деген масқара мынау? Тападай тал түсті, көк туың тұрып, ақ ордаң тұрып, президенттің ел таңбаң ән ұраның тұрып, екінші бір елге құл болып, соның қас қабағына соның айтқанын орындаған деген не масқара мынау? Ал арың болса, алаш баласы үн қос. Ардан айырылған болсаң, жаныңнан айырылу алыс емес. Кезінде Кәкім Абай Алшынбай биге сәлем айтқан екен, болыс болсам деген ойым бар деп. Алшынбай би не дейді екен дегенде Алшынбай би айтыпты. Болыс болу кіндігінен қан кешу, яғни би болу, басшы болу. Кіндігінен қан кешу, дізесінен май кешу деген екен. Яғни басшы болған адамның қасіреті, рақаты дізесіне дейінде, ал ол халықтың қайғысын, қасіретін кіндігіне дейін барады екен міне. Қайталап айтатын болсақ, Алшынбай бидің Абайға айтқаны, болыс болу, дізесінен қан кешу, дізесінен май кешу, кіндігінен қан кешу. Ал ағайын, ар жағын өзің біл. Сараптап көр, салмақтап көр. Арың болса, ұжданың болса, жаңағы қасапқа шалынған қарешкінің аяғын құшпа. Тұлпар әкеш тұлпарда батпаққа шалынғанда ан жақтан қиық құлап, жылқылар келгенде бірақ көтеріледі екен ғой. Батпаққа батып жатқан жылқы атып тұрады екен ғой қиық құлағанда. Мен де сол қазақ елі, қазақ ұлтшылдары батпаққа баттың. Сол себептен де саған қиқулап жатырмын. Ал батпақтан арғайы батып жоқ боласың ба? Жоқ. Батпақтан серпіліп шығып, кісінеп, мынау тұлпар дүниеге өзіңнің дүбіріңді көрсетесің бе? Ол сендердің, сіздердің патша көңілдеріңізді. Тұран даласы Түркістан аймағы Шымкент шаһарынан сөйлеп тұрған Нұрхан Сұлтанбайұлы Сәбенбет. Менің телефоным 8702-319-04-61. Бүгін 1990-ның 5-ші жұлдызы 2019 жыл.